қымбатшылықтың қарқыны қайтты. Ұлттық банк инфляцияны 9-8%-ға дейін төмендеттік деп президентке есеп берді. Базалық мөлшерлемеде 14%-ға дейін шегеріліп, депозиттерді доллар түрінде сақтау 26 жыл бұрынғы көрсеткішке дейін жеткен. Демек, 23%-дан сәл ғана асып тұр. Осылайша ұлттық банктің алтын валюта резерві былтырмен салыстырғанда биыл 9 миллиард долларға көбейген. Сөйтіп 36 миллиард доллар болды. Ал ұлттық қордағы активтер 60 миллиард долларға дейін жетті. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жиынтық табысы өткен жылы 18 триллион теңгеге жуықтаған.